Шымкентте оңтүстік индустриалды аймағында зауыттардың бірі өртенді. Тілсіз жау автокөліктердің ескі доңғалақтарын қайта өңдейтін Экошина жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің ауласында тұтанған. Доңғалақтардың ішінен шыққан өрт айналасы бір сағаттың ішінде 400 шаршы метр аумақты жалмаған. Оны ауыздықтауға төтенше жағдай қызметінің 16 өрт сөндіру техникасы мен 80 жеке құрамы жұмылдырылды. Сондай-ақ жедел құтқару қызметі мен жұмысшылар да атсалысты. Өрттен еңбеккерлер зардап шеккен жоқ. Алайда кәсіпорынға келген шығын шаш етектен, дейді мамандар. Өрт 21 сағат 7 минутта ауыздықталып, 22 сағат 10 минутта толықтай сөндірілді. Салдарынан зардап шеккендер мен жараланғандар жоқ. Қазіргі таңда Шымкент қаласы ішкі істер басқармасының қызметкерлері өрттің неден шыққанын және келтірілген материалдық шығын көлемін анықтап жатыр.